Kim like basadı, Kuday Tağala o like basqan sawsağına kut bereke bersin. Endi like basmagandar tiştin aytpay koyam, özlerin bilindir. Qazir Qasım Jomart Kemelli Tokayevti maqtaw köbeyip ketti. O kişinin ikinci el başa salmaymız ba video bersek? Olay jüre bersek soluğan jaqındatat. Onun bıraq endi men o kişinin ichki mädeniyeti biyiktigin bilem. Mädeniyetti adam eken. Al jäne bilimdi adam eken bilem. Osı mädeniyet pen bilim qorğanış bolat dep oylaym jäne ikinciden mına saylaudan kiyin memlekettik baskaru jüyesinde jaŋgıruu bolu kerek, bolmasa sol burunguzga qaytıp tüsüp ketemiz. Jaksı. 5-nji mamırda prezidentmen kezessiňiz goy. Ya. Usunus kimden boldu? Usunus ol jolgo usunus öz taraptarynan boldu äkimşiliktin. Bırak men aldında Nawruzda Barıs ordenin aldım bar. Ol da kutpeген jerden mağan 2 күн qalganda aytdı. Мен АКШ-ка жол жүрейін деп отырған. Себебі 20-шы наурызда АКШ-та маған Американың мемлекеттік басқару ассоциациясы марапат берді. Сол марапатты алуға АКШ-ка шығайын деп тұрғанда кенеттен маған хабарласты да, түсініксіз. Сол жерде айтып қалдыңыз ба? Кіру керек еді. Сол жерде жоқ. Сол жерде мен болып суретке түсуге бара жатқанда айттым. Мен қазір АКШ-ка бара жатырмын. Ол уақытта, ол жақта Marapat da bulat, yani öte kundu bir kitaptan soğuk eseri bulat. O kısa aittuğunda AKŞ'tan gelgesin kabarlasınız. Sosun ben prezident akımşı jetekşisine kabarlasıp aittim. Olsun da edip aittan dedim. Bırak bunda da kezdesu kenetten biz Burabay'da jin alısta jürgemiz. So keşke 5'te kabarlasıp, ertin tanartin 10-11'de kelimizdi. Сіздің ол президенттер келуіңіздің бәрі кенеттен болады екен өзі. Иә. Иә. Жақсы. Енді осыған қатысты жаңа сіздердің кездесулеріңізде мынандай ресми қысқа ақпарат тарады. Президенттің мемлекеттік аппаратты бюрократиядан арылту туралы жарлығын жүзеге асырудың тиімді жолдары талқыланды. Саладағы жемқорлықпен күрес тәсілдерін және мемлекеттік қызметшілердің біліктілігі мен кәсібилігін үздіксіз дамытып отыру жайында пікір алмасты деді. Болды. Қысқа ғана ақпарат. Осы ғана талқыланды ма әлде айтылмай қалған маңызды дүние болды ма? Өйткені сіз екі рет мемлекеттік қызмет істері жөніндегі агенттікті басқарған адамсыз. Жоқ, 45 минуттай болды кездесу. Мыналарды қалай түзейміз деп сұраған жоқ па? Мына жемқорлығын қалай тоқтатамыз бұлардың деген? Ондай сұрақтар да болды. Жалпы өте кең ауқымды әңгіме болды. Біз енді көп жылдар бойы кездеспегенбіз ғой. Және анау кітап, мен кітаппен жаңағы тұсауы кесілген Нью-Йоркта тұсау көсері өткен біздің кітабымызбен хаттың бірнеше өнімін алып барған, соның ішінде жаңағы жемқорлыққа қарсы күрестің жолдарын көрсетілген бар. Халықаралық ахуал, елдің ішіндегі ахуал, қаңтар, қасіретті қаңтардан кейінгі шаралар, оның ішінде жаңағы қорғау органдарының қызметі бойынша да, жемқорлық бойынша да көптеген мәселелер бойынша еркін пікір алмасу болды. Жақсы. Еркін және бұрыштанда жылы, біз енді көп жылдар олай ашық кездеспегеннен ол кісінің бір, және ол кісі біздің бір екі бағыттағы зерттеулерімізге қатты назар аударып, соның нәтижесінде осы бір ай бұрын ұлттық құндылықтардың мемлекеттік басқаруға әсері туралы біз зерттеу бастағанбыз. Сол зерттеудің ең алғашқы кезеңдері туралы ақпаратты өзіне жіберді. Жақсы. Бұл өте сирек, бірінші рет жүріп отырған. Мына мәселе сөз болды ма? Сіз 2011 жылы айттыңыз ғой. Мемлекеттік қызметке өзінің ойын нақты жеткізе алмайтын да адамдар келеді. Тіпті адаммен кездескен кезде отпуск дейміз ғой, еңбек демалысына арызды қалай жазу керек екенін білмейтін адамдар да келеді дедіңіз. Осы нәрсе сөз болды ма, және қазір мемлекеттік қызметкерлердің бәрі жаза ала ма арызды? Бұл мәселе тікелей, мен енді 11 жылғы сөзімді қайталаған жоқпын ғой, бірақ дегенмен масқара ғой, 11 жыл мынандай жағдай болса енді. Енді ол менің өзімнің көзіммен көргем, ол және сол мемлекеттік қызмет агенттігінде мен 10 жыл үзілістен кейін келгенде сол басқарма басшысы деңгейіндегі адам ғой. Ол басқарма басшысы деңгейіндегі адам, иә.
Енді сондайлар бар. Енді әлі де кейбіреулері бар шығар, бірақ мемлекеттік мына қатардағы қызметшілердің басым көпшілігі өздерінің қызметін адал атқарып жүрген адам деп сенемін. Олардың көпшілігі көкірегінде елге қызмет жасасам екен, мемлекетіме, Қазақстанға қызмет жасасам екен деген сенім бар. Ал президентпен жалпы осы іріктеу жүйесін қалай жақсарту керек? Енді ол кісі біледі ғой, мен агенттікпен тығыз жұмыс жасап жүргенімді біледі. Агенттіктің қазіргі басшылығымен, академияның қазіргі басшылығымен біз тығыз жұмыс жасаймыз. Академияда мен дәріс оқимын, агенттіктің бір шағын жабық кеңестері болады, соған қатысам. Біз оқтын-оқтын оларға ұсыныстар беріп отырамыз, әлемдік тәжірибені зерделеп. Сондықтан ол тарапта 45 минуттың 3-4 минуты сол бағытта болды. Жақсы. Енді қараңыз, сіз бір сұхбатыңызда мына біз тәуелсіздік алған кезде жалпы халықтың ішінде қазақ 40%-дай ғана болғанын ескерсек, осы келісімді сақтауға бағытталған тұңғыш президент Нұрсұлтан Назарбаевтың салиқалы саясаты жемісті болған осы жылдар дәлелдеп отыр деп Назарбаевтың еңбегін айта келіп 21 жылдың 9 желтоқсанында шыққан сұхбатта. Империялардың ыдырау кезеңіне тән этнос және конфессияаралық қақтығыстарға жол бермей ішкі қоғамдық келісімді сақтады дейсіз Нұрсұлтан Назарбаев туралы. Жалпы осы ұлтаралық достық деген дүние ғой біздегі. Осыған кейде білмен күмәнмен қарап қалатын сәтім болады да, өйткені мына білеміз баяғыда Маловодныйда мысалы мен тізіп қойдым, қырғын болды. Қордайда, Ұйғыр ауданында, Қарағандыдағы ресторанда болған жаңа екі ұлттың арасында қырғын бар. Мына жуырда ғана Астанада мына 3-4 жылдың көлемінде ғой деймін, Абу-Даби құрылысында арабтар мен қазақтардың арасында болған кикілжің бар, Атырауда түрік пен қазақтың арасында болған да кикілжің бар. Осының барлығын билік тұрмыстық деп жабуға тырысады да, бұл да бір билік пропагандасының әсері емес. Неге біз айтпаймыз, екі ұлт шекісіп қалса ұлтаралық дегенді? Әлде болмай ма? Ұлтаралық деген ол үлкен анықтама ғой. Мысалы, сіз қазақсыз. Көшеде бір мәселе бойынша сөзге келіп қалып, басқа ұлттың өкілімен жағаласып жатсаңыз, осыны ұлтаралық деуге бола ма? Бірақ оңтүстікте қазақтың қызын зорлаған сәттер болды. Жоқ, енді ол міне мәселе. Мен топтарды айтып отырмын, жеке бірге бір емес. Қылмыскерде ұлт болмайды. Ол қылмыскер әр ұлттың ішінде бар, өкінішке орай. Ал сол себептен оны пайдалану қысы келді кейде, есіңізде ме? Мысалы, қасіретті қаңтар кезінде бәленше елден адамдар келген екен, түгенше елдер келген екен. Террористердің де ұлты жоқ, діні жоқ. Исламды жамылып жүрген террористер сонда исламның атынан соғысады ма? Құқығы бар ма? Ал қаншердің өзінің ұлтының атынан сөйлеуге де құқығы жоқ. Сол себептен ондайға ол өршіп кетуіне мүмкіндік бермеу, ол отты дер кезінде сөндіре білу, ол сол сәттегі парыз болса, міндеті болса мемлекеттің. Ал болашақта соны болдырмауға бағытталған жұмыс ол күнделікті жұмыс. Мен жаңағы алдындағы өзіңіз келтірген интервьюге тағы да қазір де айта аламын қайтадан. Себебі 90-шы жылдардың басында біздің ішімізде түрлі-түрлі Қазақстанның тәуелсіздігін мойындамайтын қоғам қайраткерлері болды. Тіпті 94 жылғы мен депутат болған 13 шақырылған жоғарғы кеңесте Шығыс Қазақстаннан, Павлодардан, Қостанайдан, Батыс Қазақстаннан, солтүстіктен сайланған 4-5 адамдар болды. Олар өз сөздерін былай деп бастайтын, осыдан 3 жыл бұрын мен өз отанымнан айырылдым деп бастайтын президент отырған кезде. Соған біз жауап ретінде бірденнен осыдан 3 жыл бұрын толыққанды азамат ретінде кездесті деп. Ол ақпарат және әлемде де теріс болды. 94 жылы соңында біз Венада ОБСЕ аталып жүр ғой қазір. Сол ол уақытта Азиядағы кеңес секілді кеңесті. Соның соңғы сессиясына бардық. Одан кейін ол ұйым болып өзгерді. Сол уақытта Макс ван дер Стул деген сол ОБСЕ-нің аз ұлттар жөніндегі комиссарының баяндамасын тыңдадық. Біз делегация қазақстандық. Барлық елдерден бар. Венаның Хофбург залы, үлкен залында. Бір кезде ана кісі айтып отыр, мына тіл мәселесіне келгенде солтүстік Қазақстанда орыс тілінің мәселесі деп
Сосын мен битип делегация башлары ана ужакта отур. Мен мын жагымда бир адамдан кийин салык жыйманып отур. Мен сөйлөгүм келген билип, ол айтты, сен каз делегациядан уруксат сурасаң, ол кишилер ана Алматыдан уруксат сурап, сүйткөнчө убакыт өтүп кетет. Сөйлөй бергиң келсе өзүң сөйлө деп. Сосын мен сөз сурап, сосын айттым. Жогорку комиссар мырза, кеширим сурайм. Бизде солтүстүк Казакстанда орус тилинин маселеси жок, казак тилинин маселеси бар. Жалпы Казакстанда казак тили азыр мүшкүл хал деп. Сөйтүп сөйлөдүм, менен кийин бир грузин айыл сөйлөдү. Сол бизден кийин Жириновский сөз алып, бир кезде бизге жана тийсип, сендер неге? Ал мен ул убакта жанагы казак тили жумуш тили эмес го десем, орус тилинде сөйлөгөм. Бул неге мени казактын өзү орусча сөйлөп отур, көрдүңүз го, анан мынау буларга таби. Бирок зал аяктарын дүрсүлдөтүп, оган сөз бермей койду. Сондай кезеңдер болгон, сол Бандерстол менен кейин да кездештик. Сонда мен ол айтат, карасак мемлекеттик кызметте мен агент төрагасын казактын үлөсү көп деп. Сосын мен айттым, сиз кызыксыз. Империялар ыдыраганда сол жаңадан пайда болгон мемлекеттердин байыркы халкы бул жаңа сезимде болот го. Ол жалакысы, мен айттым, сиз салыштырыңыз, онда энергетика саласын алыңыз, каржы саласын алыңыз. Оларда жалакы жогору, мемлекеттик кызметте жалакы төмөн. Сиз аны жалакы жогору салаларды алыңыз, онда канча казактын үлөсү? Сондуктан олай тургудан карауга болмайт. Сиз сезимди ойлоңуз. Биздин көпчүлүк казактар үчүн шын мааниде асырлар бою аңсаган тәуелсиздик келди, мен энди өз мемлекетиме кызмет этем деген сезим болду. Сол себептен биз ар дайым ички бирликке сак болуубуз керек. Өйткени ол бир лаулаган дүйнө, бул сиз билетин дүйнөлөр бар. Билмейтин ана Шыгыс Казакстанда кезинде сол Кайырбек Сүлейменов сол кезде өтө мыкты роль аткарды. Бул убакта да бир 90-ж жылдары болуп калган кезде. Сондуктан ар дайым биз бунун улутаралык деңгээлге көтөрмөөбүз керек. Бул өйткени улут атынан барган жок сол жерге. Жакшы.